Владимир Путин Джо Байденге тікелей эфирде пікірталас жасауды ұсынды. Ресей басшысы онлайн кездесуді наурыздың 19-ы немесе 22-сі өткізуге дайын екен жеткізді. Путин ағыш президентімен екі жақты қарым-қатынасты стратегиялық мәселелермен адамзат үшін маңызды басқа да түйткілдерді талқылағысы келетінін білдірді. Я подумал, вот о чем. В прошлый раз... Дәл қазір не ойлағанымды айтайын. Өткенде президент Байден телефонмен сөйлесу бастамасын көтерді. Ал мен Байденге пікірталасты жалғастыруды сұңғым келеді. Бірақ екі жақты ашық әңгімені тікелей эфирде өткізсек деймін. АҚШ билігі бұл ұсынысқа әзірге жауап берген жоқ. Президент әкімшілігі ағы басшысының қолы бос емес екенін жеткізді. Естеріңізге сала кетейік, 17 наурызда Джо Байден ABC телеарнасына берген сұхбатында Владимир Путинді бас кесер деп есептейсіз бе деген сұраққа иә деп тіл қатты. Сондай-ақ ол америкалық сайлауға араласқан үшін Ресей басшысын жазалайтынын ескертті.